Қазақстан Республикасының экономикалық, әлеуметтік гуманитарлық дамытудағы аса үздік жетістіктер үшін берілетін мемлекеттік наградаға лайықты деп танылған тұлғалардың есімі белгілі болды. Марапаттарда жылдағы дәстүр бойынша президент Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада өз қолымен табыстады. Елбасының қаулысына сәйкес жоғары дәрежелі ерекшелік белгісі Қазақстанның еңбек ері атағы Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов, Теңізшевройл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің менеджері Руслан Қуатов және Жақсылық шаруа қожалығының басшысы Жақсылық Үшкемпіровке берілді. Ұлық мерекеміз қарсаңында жыл сайынғы дәстүр бойынша ерен еңбегімен ерекшеленген ел азаматтарын марапаттау игі дәстүр екенін бәріміз білеміз. Оның үстіне биыл елордамыздың Алматыдан Ақмолаға көшуіне 20 жыл толды. Жаңа мыңжылдық қарсаңында сайын далада бой түзеген әсем Астана тәуелсіздіктің тұмарына айналды. Осындай айтулы күні мәртебелі марапатқа ие болудың символының мәні өте зор деп санаймын. Сондықтан ағардың төріне жиналып, сіздер үшін бүгін ерекше мерейлі күн әрине. Сондай-ақ жиын барысында отан үшінші дәрежелі барыс еңбек даңқы, Қазақстанға еңбек сіңірген қайраткер және ерлігі үшін ордендері де табысталды. Оған облыс әкімдері, министрлер, мұғалім, жазушылар мен өнер адамдары ие болды. Марапат алғандар қатарында кәсіпқой боксшы Қанат Исламды бар.